тікелей эфирде жаңалықтар. Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев жеке қабылдау өткізді. Кезеклік тәртіппен алдын ала жазылған азаматтар тұрғын үй алу, денсаулық жағдайына байланысты мәселелерді көтерді. Тұрғындар талабына құлақ түрген облыс әкімі көпшілікке заң аясында қолдау болатынын жеткізді. Мадина Ыдырысқызы 3 баланың анасы. Ортаншысы 2017 жылы бауыр циррозына шалдыққан. Содан бері осы дертпен күресіп келеді. Жақында оған донор табылыпты. Енді тиісті ем-дом жүргізуге қомақты қаржы керек екенін айтады. Аймақ басшысы жауапты сала жетекшілеріне шұғыл көмек көрсетуді тапсырды. Әкімшілікке кеп, мен көмек сұраған жағдайым бар. Әкім көмектесем деп уәдесін берді. Одан бөлек сызғанптағы дәрігерлермен сөйлесіп, хабарласып тұрамыз деп біз маған айтты. Қызым жазылып кетіп, донор сәйкес келсе екен деп мен соны тілеп тұрмын. Ал Ақбота Ізділеуова қала тұрғыны аймақ басшысына бірнеше мәселемен келіпті. Ол қаладағы Хангелдин көшесіне жарық жүргізіп беруді сұрайды. Нұрлыбек Нәлібаев аталған мәселені көп ұзамай шешіп беруге уәде етті. Парк скверлер жасаумен, жарықтандырумен айналысып жатырмыз. Оған көп қаражат бөлінді. Облыстық бюджеттен, республикалық бюджеттен. Бірінші осы шет аймақтар бізде қамтылып жатыр. Халықтың ұсыныс тілегіне қарай. Сіздікін жаңа маған баяндады, 14-15 миллион қаражат керек деп, сентябрьде орнатып кетті. Жалпы облыс әкімінің жеке қабылдауына 10-нан аса тұрғын келді. Көтерілген сұрақтар сан алуан. Көпшілікті көпқабатты тұрғын үйді жөндеу, баспана кезегі мен кәсіпкерлік саласына қатысты мәселелер толғандырады. Аймақ басшысы тұрғындар талабы жерде қалмайтынын жеткізіп, жан-жақты жұмыс жүргізілетінін айтты. Қозы көрпеш, Асыраулы Қалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.